Marfu kz сайтына қош келдіңіз! Бұл сайтта әлемдік бестселлер кітаптардың summary қазақша нұсқалары жинақталған. Сайттың ішінде әзірге екі кітап орналасқан. Біріншісі «Таңғы уақыттың берекесі» деген кітап, 990 теңге, және екіншісі «Күйеуіңді миллионер қыл» деген 1500 теңге тұратын кітап. Егер кітапты сатып алғыңыз келетін болса, яғни summary нұсқасын, қазақша мазмұндамасын сатып алғыңыз келетін болса, астыңғы жағындағы жасыл «Сатып алу» деген батырманы басуыңыз қажет. Мысалға, міне, «Сатып алу» деген батырманы басатын болсақ, бізді автоматты түрде төлем бетіне бағыттайды. Бұл жерде сіздің сатып алайын деп жатқан кітабыңыздың ақпараттары көрсетілген, яғни қай кітапты сатып алайын деп жатсыз. Мысалы, «Күйеуіңді миллионер қыл» деген кітап. Бағасынан рубльдан тұрғанынан шошымай ақ қойыңыз, себебі бұл теңгенің конвертациясы, яғни төлем жүйесінде осы тек қана рубль мен доллар ғана мақұлданған. Сіз астыңғы жағындағы ақпаратты оқыңыз. Төлем жасалғаннан кейін сіздің почтаңызға жүктеп алатын сілтемені сайт автоматты түрде жіберетін болады. Сіз бұл жерден төлем жасау үшін қарапайым ғана мына жерге өз телефон нөміріңізді енгізесіз және аты жөніңізді жазасыз. Яғни, міне, аты жөніңізді автоматты түрде менікі толтырылды. Осы ақпараттардың дұрыстығына көз жеткізгеннен кейін «Далее» кнопкасын басасыз. Сізді нақты төлем жасау бетіне, міне, бағыттайды. Бұл жерден сізге, міне, «Выберите способ оплаты» деген жерде тұр, әртүрлі елдердің карталарын таңдауға мүмкіндік береді. Бұл жерден үшінші тұрған, міне, «Карты Республики Беларусь и Казахстан» деген, осыны таңдап басамыз. Осыны таңдағаннан кейін сізге Виза немесе Мастеркардты таңдауға ұсыныс беріледі, яғни картаңыз қандай, Виза ма, әлде Мастеркард па? Егер Мастеркард болса, Каспи Голдпен төлейін жатсаңыз, Мастеркардты таңдайсыз. Бұдан кейін сіз нақты картаның ақпараттарын енгізетін бетке қазір жолданасыз. Мінекейіңіз, мына жерде, міне, картаның «Номер карты» деген жерге, егер Каспи Голд болса, 51 69 49 31-ден басталатын нөміріңізді жазасыз, аты жөніңізді енгізесіз, мысалы, иә. Одан кейін жарамдылық мерзімін, артындағы кодын және электронды поштаңызды енгізіп, «Оплатить» кнопкасын басасыз. Егер де «Оплатить» кнопкасын бассаңыз, міне, сізден 250 рубль, яғни 1500 теңге счетыңыздан шешілетін болады. Міне, достар, осылай біздің сайтымызда онлайн төлем жасау арқылы заказды жасай аласыз.